Қымбатты көрермендер, бұл хабар бірінші арнадағы Арайлы таң бағдарламасы. Бағдарламамыздың бүгінгі тақырыбы жарма жұғымды ас. Яғни пайдалы жармалардан жасалған ботқалар жөнінде әңгіме айтып отырған жайымыз бар. Әрине, қасымдағы әріптесім қайда кетті екен менің? Нұрболат, мен мұндамын. Нұрболат, ендеше сенің қасыңда ботқалардың неше түрлісі бар екен? Ендеше маған бір ботқаңнан беріп жіберші. Жалпы асу бүгінгі біздің бағдарламамызға сәйкес және де тез әрі жылдам дайындалатын ботқан осы келіп тұр. Мінекей. Қымбатты көрермендер, естеріңізге сала кетейік. Бүгін біздер ботқа дайындайтын боламыз. Ендеше мұны көріп тұрған шығарсыз, студиямызда қонақ бар. Гүлвира Сейтенова, бұл қонағымызды бәріңіз танитын шығарсыз. Тәулік ақпараттық бағдарламасының журналисті. Өзі спорт жаңалықтарын үнемі өздеріңізге паш етіп отырады. Ендеше Гүлвир, қайырлы таң, қош келдің. Ендеше Гүлвир, кеше ғана Ақтөбенің жеңісімен құттықтаймыз өздеріңізді, иә? Рахмет. Ақтөбенің барлық жанкүйерлеріне де Ақтөбенің кешегі күтпеген жеңісі баршамызға құтты болсын. Қымбатты көрермендер, сіз таңғалып отырған шығарсыздар. Өзінің әріптесін неге студияға қонақ қылып шақырды екен деп, иә? Бір қызықты айтайын. Біздің Гүлвир ботқа деген нәрсені өзі жек көреді екен. Ендеше білейікші, неліктен? Ботқа деген нәрсені өзіміз кішкентай кезімізде балабақшада бәріміз жеген шығармыз, иә, солай шығар. Сол кезде көп жеп қойсам керек, жаңағы тәрбиешілердің қатаң көзқарастарын, соның бәрі әсер етті, иә, ботқаны онша көп ұнатпаймын қазір. Иә, сенің жағдайында отырған көрермендеріміз де көп шығар. Тәрбиешілер бүйтіп қатаң көзқарас танытып, ботқаны же-же деп, міне, сондайдың кесірінен Гүлвира секілді көрермендеріміз де бар шығар. Ендеше бүгін біздер студияда тәжірибе жасаймыз. Мен қазір Гүлвираға арнап ботқа дайындаймын. Ендеше мына кашка минутка деп аталатын ботқа тез дайындалады дейді. Сыртында солай жазылған. Ендеше міне жыртып. Гүлвир, арнайы сен үшін Арайлы таң бағдарламасына тәжірибе жасап тұрмыз. Содан кейін ботқаны жақсы көріп кететін шығармыз. Иә, мен міндетті түрде деп ойлаймын. Соған үміттенемін. Міне ішінде барлығы бар. Ішінде тіпті таң орай бар екенше. Арнайы Гүлвир үшін алғанбыз. Ботқаны жақсы көрсін деп. Міне сүт құямыз. Негізі жылытылған сүт құйған абзал, өйткені ботқа тез пісу үшін. Нұрболат, сен босқа отырмай, біздерге де алматы тура көрсетіп. Ойланып отырмын, неліктен біздің Гүлвира сонау ботқаға, неліктен ботқаны жек көріп кетті деп ойланып отқаным ғой. Жалпы, қыздар, мен де сіздерге көмектескім келіп отыр осы тұста. Алдында көріп тұрсыздар, алма тұр, екі алма. Осы алманың бірін жалпы таңғы астың сәнін келтіретін алма ғой. Сол алманың бірін сіздерге турап, әдемілеп, алдарыңызға апарғым келіп отыр ғой. Ендеше сен тура бер, иә. Қымбатты көрермендер, міне ботқа дайындағанда ең бастысы ботқаны міне бәрекелді. Бүгін бізді тіпті көрермендеріміз қуантып жатыр. Хабарласып жатқан көрермендеріміз бар екен, қабылдап көрейік. Қайырлы таң! Саламатсыз ба? Сұрақ қажауап келіңіз. Сіз екі билетті ұтып алғыңыз келіп тұр ғой, иә? Иә. Есіміңіз кім екен? Еркебұлан. Еркебұлан, ендеше сұрақты қайталайын ба, немесе жауабын бірден айтасыз ба? Құнарлығы жоғары 3 жарма түрді. Бәрекелді, сіз жаттап алыпсыз ғой. Есті болды. Арпа, сұлы, сосын, бидай мүмкін. Бұл сұрақтың жауабын мен әріптесімнен сұрайын. Нұрболат, көрерменіміз дұрыс жауап берді ма? Жалпы есті отырмын, тапқандай дегенмен әлде қосатыны бар ма екен көрермен, соны білгім келеді. Қарақұмық, яғни гречка. Еркебұлан, өтініш, сіз деген ең бірінші құнарлығы жоғарысын, содан кейін екіншісін, үшіншісін өзіңіздің жауабын айтып беріңізші. Біріншісі арпа болуы мүмкін, арпа жармасы. Екіншісі сұлы, сосын мүмкін қарақұмық, жаңа гречиновая крупа деген сияқты. Жарет, Еркебұлан, бүгінгі бізге бағдарламамызға хабарласып, ойыңызды қосып жатқаныңызға рахмет. Ендеше сіз осы сұрақтың жауабын бағдарламаның соңында білетін боласыз. Сондықтан арнамыздан ажырап кетпеңіз. Егер дұрыс жауап берсеңіз, екі билет өзіңізге жол тартады. Жақсы ма? Жақсы. Міне, мен ботқаны былғап қойдым. Енді ботқамыз шамалы бұқтырылу керек. Ботқа болғасын жауап қоямыз.
Гүлвира, енді сен өзің спорт саласына жаңа саяхат жасайсың ғой, иә? Көптеген спортшылармен кездесесің. Қалай ойлайсың, олардың жаңа спортта жеңіске жетуіне не көмектеседі? Жеңіске деген енді дайындық екі бастан. Сосын енді дәрігерлер де мамандар да айтып жатады ғой, ботқа жеу керек деп. Бірақ сен сонымен келісесің бе, келіспейсің бе? Енді мен өзім көп ұнатып қоймағасын. Бірақ кеңес етемін, шынымен де ботқаны жеу керек деп ойлаймын. Құнарлы ботқаны жеу керек, денсаулыққа пайдалы. Жарайды, сен енді спортшылармен көп кездескесің, жаңа жаттығуларын көретін шығарсың, қалай жасайтын, иә олардың? Иә, көреміз. Құрметті көрермендер, ендеше сіз де біздің теледидардың алдында отырсаңыз, біз өзіңізге бір жаттығулар топтамасын ұсынамыз. Гүлвира өзі топ бастайды, өйткені ол спортшылармен кездеседі. Қандай жаттығуларды таңертең орындау керек екен, білетін шығар, иә? Иә, білеміз. Ендеше біз қозғаламыз. Жүр, Гүлвира, өзің баста. Нұрболат. Менде қалыспайын. Гүлвираның семейлеуімен көрейік. Сонымен жаттығуларды бастайық. Таңертең міндетті түрде жаттығу орындау керек. Күні бойы өзіңізді жақсы сезіну үшін 1-2 минут болса да дене қимылдарын жасап тұру керек. Сонымен бастайық, бірінші мойын жаттығуларынан. Қолымызды беліңізге қоямыз. Оңға, солға, алдыға, артқа, тағы да оңға, солға, артқа, алдыға. Содан кейін денемізді солға бірінші, сосын оңға, солға, оңға, солға, оңға бұрып, дене жаттығуларын жасау керек. Ал ұйықты, мына таңертең ұйқыдан тұрғанда ұйығымыз құрысып тұрады, е? Сендерде сондай бола ма, Гүлвира, Нұрболат? Әрине, ұйық көпшілік адам болатын шығар. Енді ұйық жаттығуларын да жасайық. Қолымызды ұйығымызға қоямыз да. Ой, бар. Ұйық жаттығуларын жасайық. Осы жаттығуды оңға қарап та, солға қарап та жасауға болады. Ой, осымен болған шығар. Я үйіліп қойып көрермендерімізге. Ендеше дастарханға өтейік, Гүлвир. Нұрболат, көңіліңе қалай? Тамаша, көңіл күй. Жаттығудан кейін. Көңіл күйім өте керемет болды. Бәрекелді. Міне біздің ботқамызда дайын болып қалған сияқты, мен сезіп тұрмын. Ендеше, Гүлвира, ботқа жеуге дайынсың ба? Дайынмын. Асу, асу. Ботқа жемей тұра тұрыңыздар, мен де мінекей таңғы асың сәнін келтірер алманы тамаша болып. Ой, бәрекелді. Ендеше мына қасықты салдым Гүлвираға арнап. Тарелканы Гүлвираның алдына ыдысты қояйық. Ал, Гүлвира баста. Асу дайындап берген. Ботқаны. Бағасын беретін. Қашаннан бері жеген жоқсың ботқаны, Гүлвира? Балабақшада соңғы рет. Соңғы рет балабақшада. Мен қатты қобалжып жүрдім, құрметті көрермендер. Менің ботқам өтер ме екен Гүлвираның сынынан? Ал көрейік, сіміл әдеп. Мен өзімізді аспас сезініп тұрмыше. Негізі таңқұрайдың, жоқ таңқұрай емес, құлпынай өдемем. Құлпынайдың дәмі қосылған, дәмі шығып тұр, жақсы. Енді болашақта ботқа жеуге дайынсың ба? Жеуге көшетін шығармыз. Біз көбінесе көреміз, дауысыңды естейміз таңның жаңалықтан топтамасынан. Көрерменге осының спорт жаңалықтарын ұсынып жатасың ба? Таңертең енді осы ботқаны міндетті түрде жейтін боласың ба? Иә, жейтін шығармын енді. Мен тағы бір айтып кететін еді, қымбатты көрермендерге бір құлақтарын алтын сырға. Мына каша минутка деген ботқа, мен өзім гастролерге көп шыққан соң, поезда көп жүрім. Екі тәулік, үш тәулік жүретін кездеріміз болады. Сонда жаңа асқазаным ас тез қорытылу үшін осындай ботқаларды жиі жеп тұрамын. Сондықтан естеріңізде болсын, жол жүретін болсаңыз, міндетті түрде сумкаңызда осындай ботқа болсын. Ендеше хабарласып жатқан тағы бір көрерменіміз бар екен, қабылдап көрейік. Қайырлы таң! Саламатсыз ба? Ой, дауысыңыз жарқын шығып кетті ғой. Есіміңіз кім біздің хабарласып тұрған көрермендеріміз? Менің есімім Люда. Кім? Люда. Люда. Орысша. Люда әпке. Бізге хабарласып тұрған ұтыс па, немесе өзіңіздің ой пікіріңізді білдіріңіз келіп тұр ма? Иә, ботқалар жөнінде. Менің ойымша бірінші мен қар ботқасын айтар едім. Шыны дейді ол.
Екінші жаңағы овсянка. Соны ғой деймін. Үшінші қарағымық беремін. Үшінші қарағымық, иә? Аха. Ендеше, Люда ханым, бүгінгі күніңіз тамаша өтсін, тамаша көңіл күйде өтсін дейміз. Ал осы сұрақтың жауабын сіз бағдарлама соңында біле аласыз. Ендеше біздің арнамыздан ажырамаңыз. Жақсы ма? Рахмет. Жалпы көрермендеріміз хабарласып жатыр ғой. Әлі де бар шығар көрермендеріміз хабарласатын дей ме? Бағдарлама соңында біз іріктеп, редакторымызбен ақылдаса отыра жеңімпазды анықтап, екі бірдей билетті ұсынатын боламыз. Хабарласқан екі көрерменіміз болды. Сіз ойламаңыз, сіздердің есімдеріңізді ұмытып қалдым. Ерке Бұлан және Люда. Ал Гүлвира, мінекей бағдарламамызды аяқталуға таяп қалған екен, дегенмен таңғы тамаша бір тілегім болса көрермендерге. Ақтөбеліктерге ең бірінші таңдарың жақсатсын деймін, өйткені күнді қалай бастасаң, әрі қарай бүкіл күніңіз олай өтеді. Көңіл күйің таңертең жақсы болса, күн бойы сондай тамаша көңіл күйде жүресің. Сондай қағидам бар өзімде, сондықтан таңертең жақсы көңіл күймен оянып, жаңағыдай жаттығу жасап, ботқа пісіріп, ботқамен тамақтанып, әлденіп, әрі қарай жұмысқа, оқуға, басқа да қажет жерлеріңізге барыңыз. Иә, ал мен Гүлвираға мынандай тілек айтқым келіп тұр. Гүлвира, ботқаны жиірек жеш, сонда сенің бойың өсіп, әлі қыз боласың. Өйткені сенің көп жұмыс істейсің, ал ботқада көптеген құнарлы нәрселер бар. Сіздің күні бойы әлі сәнді болып жүруіңізге көмектеседі. Иә, қымбатты көрермендер, жаңалықтарды қарап, спортпен шұғылдана жүріңіздер дейікші Гүлвираның атынан ғой айтып жатқан. Қымбатты көрермендер, бүгінгі бағдарламамызда Радиотан бағдарламасына қонақта болған Гүлвира Сейтенова, тәулік ақпаратты бағдарламасының тілшісі және де өздеріңізге күн сайын спорт жаңалықтарынан хабардар беріп тұратын Гүлвира Сейтенова. Иә, ендеше қымбатты көрермендер, тағы бір мәрте естеріңізге салып кетейік, ол біздің жұмысымыз, еске салу. Бүгінгі бағдарламамыздың тақырыбы жарма жығымды ас. Ендеше жаңа Нұрболаттың өзі айтып кеткен, қайталап жүрші сұрағыңды Нұрболат? Иә, қымбатты көрермендер, жарма ұнтақтарынан жасалатын ботқалардың түрлері. Жоқ, ең құнарлы түрлері, ең құнарлы түрлері деп осып қояйықшы. Осыны білетін болса, көрермендер, хабарласыңыздар 222-333 телефонынан бері. Ал біз қазір жарнама, содан кейін жаңалықтар топтамасы және біз өздеріңізбен қайта жүздесетін боламыз.